Алматылықтарда таң сәріден қала мешіттерін бетке алып, айт намазын асықты. Әсіресе, орталық мешітке жиналғандар нағыз думанды тойдың куәсі болды. Алматының орталық мешітіне құрбан айт намазын оқуға келген жамағаттың қарасы жылдағыдай қалың. Мешіттің іші өз алдына, мешіт ауласына да адам сыймай қалды. Орталық мешіт құрбан айтты барынша мереке сипатында өткізуге тырысқан екен, себебі айт намазға оқылып біткеннен кейін жамағаттың бір бөлігі арнайы дайындалған орында құрбан шалуға кірісе, бір бөлігі дайындалған дастарханнан дәм татып, ұлттық ойындарға қатысады. Осы айт күндері қазақи өзіміздің салт дәстүрімізге сай ойындар өткізіп, жаңағы қазақи түрде осы ораза айтты да құрбан айтты атау өту үрдісіне көштік. Алматы қаласында құрбан шалатын орындар алдын ала белгіленіп, тізімі жария болған. Қой, ешкі сияқты малдар кейбір мешіттерде даярланған арнайы орындарда сойылса, ірі қара қала сыртында сойылады. Биыл әсіресе қасапшыларға қатты көңіл бөлінген. Олар арнайы білім алып, мал сойуға дайындықпен келген. Айт намазына келген тұрғындардың ниеті де, тілек дұғалары да үндесіп жатыр. Құрбан айтымыз қабыл болсын, халқымызға тыныштық, береке бірлік болсын. Ендігі жылға осы құрбан айтқа нәсіп етсін. Бәрімізді имандылыққа бастайтын мереке ғой. Енді намаздан кейін құрбандық шалуға асығып бара жатырмыз. Бәрімізді тек жақсылыққа жасын, халқымның тыныштығын тілейміз. Айт намазы аяқтала, мешіт ауласы үлкен думанды тойға ұласты. Мықтымын дегендер үлкен қошқарды көтеріп жарысса, білектілер күш сынасып, бір бұрышта арқан тартысып жатты. Мұның бәрін сахнадан төгілген ән мен күй толықтырғандай. Жарыс жеңімпаздары бағалы сыйлықтармен марапатталды. Мұндай мерекелік шара еліміздің барлық мешітінде ұйымдастырылған екен. Жарас Ниязбек, Данияр Жүсіп, Информбюро, Алматы.